Қайырлы күн білім алушылар, каналыма қош келдіңіздер. Қорытынды аттестаттау емтихан материалдары, алгебра және анализ бастамалары, қоғамдық гуманитарлық бағыт, 11 сынып, А бөлімі, бірінші есеп, есептеңіз. 4-тің 1,5 дәрежесі азайтылған, 4-тен 5-тің 3,5 дәрежесі көбейтілген, 0,8-дің 3,5 дәрежесі. Дәреженің қасиетін қолданамыз. Бірінші, 4 1,5 дәрежесін 2-нің квадраты дейміз, 4-ті, және 1,5-ті 3 бөлінген 2 деп жазамыз. Яғни мынау 2 мен 2 қысқарады, 2-нің 3 дәрежесі қалады. Ол 8-ге тең. Екінші, 0,8 ондық бөлшегін жай бөлшекке айналдырамыз, 10-нан 8. Алымы да бөлімі де 2-ге қысқарады, 4-тен де 5-тен де. Үшінші, 4-тен 5-тің 3,5 дәрежесін көбейтеміз 5-тен 4-тің 3,5 дәрежесіне. 3,5 дәрежені жақша сыртына шығарып, 4-тен 5 пен 5-тен 4-ті көбейтіп, дәрежені жақша сыртына шығарамыз, 3,5. Яғни 4 пен 4 қысқарады, 5 пен 5 қысқарады. Нәтижесінде 1-дің 3,5 дәрежесі, яғни ол 1-ге тең. Енді 4-ші. 4-тің 1,5 дәрежесі 8-ге тең болды. Ал мына көбейтіндінің мәні 1-ге тең болды. Екеуін азайтатын болсақ, 7-ге тең. Д нұсқасы дұрыс. Екінші есеп, суретте қай функцияның графигі бейнеленген? А нұсқасындағы y тең 2-нің x дәрежесі функциясына координаталық жазықтықта берілген нүктелерді қойып, функцияны зерттеп көрейік. Бірінші біз x-ге 0 деген мәнді берейік. Енді осына барып функцияға қояйық. 2-нің 0 дәрежесі 1-ге тең. Яғни x-тің мәні 0 болғанда y-іміз 1-ге тең. Қанағаттандырып тұр. Келесі, x тең 1 мән берейік. Y тең 2-нің 1 дәрежесі 2. Тексерейік. X-тің мәні 1 болған кезде y-іміз 2 деген нүктеде мынау график қиылысып тұр. Бұл да қанағаттандырып тұр. Келесі, 2 деген мәнді берейік x-ге. Y тең 2-нің 2 дәрежесі 4-ге тең. X 2 болған кезде y-тің мәні график бойынша төртке сәйкес келіп тұр. Енді қанағаттандырып келесі функцияға қойып зерттейтін болсақ, x-тің мәні 0 әкеп қоятын болсақ, 2-ден 1-дің 0 дәрежесі ол 1-ге тең. Ол қанағаттандырады. Ал 1-ді әкеп қоятын болсақ, 2-ден 1-дің 1 дәрежесі ол 2-ден 1-ге тең. Ал біздің графигімізде y-тің мәні 2-ге тең болып тұр. Яғни бұл қанағаттандырмайды. Дәл сол сияқты сын нұсқасында да мына функцияның мәні, яғни x-ті 0 қоятын болсақ, бұл да қанағаттандырмайды. Д нұсқасындағы логарифм 2 негіздегі x-ге әкеліп, x-тің орнына 0 қоятын болсақ, бұл да қабылданбайды. Е нұсқасында да бұл да дұрыс жауап болып саналмайды. Сондықтан бізде бірінші А нұсқасындағы y тең 2-нің x дәрежесі функциясы мына тұрған графикке сәйкес келеді. Сонымен дұрыс жауабы А. Үшінші есеп, теңдеуді шешіңіз. Логарифм 2 негіздегі 5 азайтылған 3x тең 3. Логарифмнің қасиеті бойынша теңдеуді шешеміз. 5 азайтылған 3x
тең 2-ның 3 дәрежесі деп жазамыз. 5 азайтылған 3x тең 2-ні өзіне өзі 3 рет көбейтетін болсақ 8. Минус 3x-ті теңдіктің сол жағында қалдырамыз. 8-ді жазып, 5-ті теңдіктің оң жағына өткіземіз. Минус 3x тең 8-ден 5-ті азайтсақ 3. X-ті табу үшін 3-ті бөлеміз минус 3-ке. X тең минус 1. С нұсқасы дұрыс. Келесі, 4-ші есеп fx тең 3 көбейтілген синус x бөлінген 3 функциясы берілген. f'(x) табыңыз, яғни туындысын. f'(x) тең 3 синус x бөлінген 3 туындысы. Мына тұрған 3 коэффициент, сондықтан оны өзін жазып қоямыз. Синустың туындысы косинус, аргументі x бөлінген 3 жазамыз, және осы аргумент x бөлінген 3-тен тағы да туынды аламыз. Себебі ол күрделі функция. Тең 3-ті жазамыз, косинус x бөлінген 3-ті жазам, көбейтілген. Мына x-тің алдында 1 бар, яғни ол коэффициент 3-тен 1 деп алдына шығарамыз. Ал x-тің туындысы бізге 1-ді береді. Тең. Мына 3 пен 3 қысқарады. Нәтижесінде косинус x бөлінген 3. Есептің жауабы В нұсқасына сәйкес келеді. Ойын сүйегі 2 рет лақтырылды. Екі жағдайда да жұпсан түсу ықтималдылығы қандай? Ықтималдылыққа қатысты формуламыз P тең m бөлінген n. Бізде n дегеніміз барлық жағдай, ал m дегеніміз қолайлы жағдай. Барлық жағдайымыз ойын сүйегінің 6 жағы бар, сондықтан n 6-ға тең. Ал m ол қолайлы жағдай. Есептің шартында екі жағдайда да жұпсан түсу ықтималдылығын қарастыруымыз керек. Ол үшін осы 6 жағында қандай жұпсандар бар? 2, 4, 6. Яғни бізде жұпсандар саны 3. Бұл қолайлы жағдай етіп қарастырамыз. Енді 2 ойын сүйегі болғандықтан P1 n-нің орнына 6 жазамыз, m-нің орнына 3. Қысқартатын болсақ 2-ден 1. Дәл осылай екінші ойын сүйегі үшінде 6-дан 3 деп қысқартып 2-ден 1 деп жазамыз. Енді осы P1 мен P2-ні көбейтсек, 2-ден 1 көбейтілген 2-ден 1 тең 4-ден 1. Дұрыс жауабы С нұсқасына сәйкес келеді. Келесі 6-шы есеп. Арк косинус 2-ден 1 азайтылған арк тангенс 1 бөлінген түбірасты 3. Мына 1 бөлінген түбірасты 3-ті иррационалдықтан арыламыз. Алымын бөлімін түбірасты 3-ке көбейтіп жіберейік. Түбірасты 3 көбейту түбірасты 3 9, 9-дан 3 шығады. Алымында түбірасты 3 болады. Яғни арк косинус 1 бөлінген 2, яғни косинус 2-ден 1-де бізде радиандық мәні пи бөлінген 3-ке тең, яғни 60 градус, да косинус 2-ден 1-ге тең, және арк тангенс түбірасты 3 бөлінген 3, ол радиандық мәні бізде пи бөлінген 6. Бұл 30 градуста түбірасты 3 бөлінген 3-ке тең деген сөз. Енді ортақ бөлім береміз, 6-ны 3-ке бөлеміз. Толықтауыш көбейткіш 2, 6-ны 6-ға бөлеміз 1. 2 пи азайтылған пи. 2 пиден 1 пиді алсақ пи болады, бөлінген 6. Есептің жауабы Д нұсқасына сәйкес келеді. Дұрыс жауабы Д. 7-ші есеп. F жақша ішінде gx тең косинус квадрат x екені белгілі. Fx және gx функцияларын табыңыз.
Jx ішінде орналасқандықтан бұны ішкі функция дейміз. Ал f сыртында орналасқандықтан fx бұл сыртқы функция. Енді gx ішкі функцияның мәні косинус x-ға тең. Ал fx функция сыртқы функциямыз x квадратқа тең. Біздің берілген жауаптардың ішінде ішкі функциямыз косинус x, ал сыртқы функциямыз x квадрат а нұсқасына сәйкес келіп тұр. Дұрыс жауабы А. Өрнектің мәнін табыңыз. 7 дәрежесі логарифм, түбірасты 7 негізі 3. Логарифмнің қасиеті бойынша 7-ні жазамызда дәрежедегі логарифм түбірасты 7-ні 2-ден 1 дәреже етіп квадрат түбірді дәреже түрінде жазамыз. 3-ті жазып қоямыз. Тең. Мына 2-ден 1 деген дәреже қасиет бойынша логарифмнің алдына кері сан болып барады. Яғни 7-нің 2 логарифм 7 негіздегі 3 деген түрге айналады. Енді мынау 7-нің логарифм 7 негіздегі дәрежесі бізге 1-ді береді. Ал мынау 2 3-тің квадраты болып барады қасиет бойынша. 3-тің квадраты тең 3 көбейту 3 тең бізде 9. Яғни Е нұсқасына сәйкес келіп тұр. Дұрыс жауап Е. 9-шы есеп. Бөлшекті қысқартыңыз. Түбірасты А азайтылған түбірасты В бөлінген 4 дәрежелі түбірастында А қосылған 4 дәрежелі түбірастында В. Бөлшекті қысқарту үшін квадраттар айырмасының формуласын қолданамыз. X квадрат азайтылған Y квадрат тең X минус Y X плюс Y. Яғни бөлшектің алымы түбірасты А азайтылған түбірасты В келесі түрде жазуымызға болады. 4 дәрежелі түбірдің астында А-ның 2 дәрежесі азайтылған 4 дәрежелі түбірдің астындағы В-ның 2 дәрежесі. Яғни мына түрге келіп тұр. Осыны екі жақшаға жіктеп жазуымыз керек. Олай болса 4 дәрежелі түбірастындағы А-ның квадраты азайтылған 4 дәрежелі түбірастындағы В-ның квадраты тең 4 дәрежелі түбірастындағы А азайтылған 4 дәрежелі түбірастындағы В көбейтілген 4 дәрежелі түбірастындағы А қосылған 4 дәрежелі түбірастындағы В. Осындай түрге келтіріп аламыз. Енді орнына кеп қояйық. Түбірасты А және азайтылған түбірасты В бізде мынандай түрге келді. 4 дәрежелі түбірасты А азайтылған 4 дәрежелі түбірастындағы В бірінші өрнек пен екінші өрнектің айырмасын көбейтеміз. 4 дәрежелі түбірастындағы А 4 дәрежелі түбірастындағы В, яғни бірінші өрнек пен екінші өрнектің қосындысының көбейтіндісіне тең. Ал бөлшектің бөлімдегі 4 түбірасты А және 4 түбірасты В қосындысы сол күйінде жазылады. Бөлшектің алым мен бөлімінде бірдей өрнек болғандықтан олар қысқарады да, нәтижесінде 4 дәрежелі түбірастындағы А 4 дәрежелі түбірастындағы В өрнегі қалады. Ол А жауаппен сәйкес келіп тұр.
Келесі бізде 10-шы есеп теңдеуді шешіңіз. Ол үшін біз теңдіктің екі жағында 2-ге бөліп жіберейік. 2 косинус x бөлу 2. Азайту түбірасты 3 бөлінген 2. 0 бөлінген 2. 2 мен 2 қысқарады. Косинус x минус түбірасты 3 бөлінген 2. 0 2-ге бөлсек 0. Косинус x тең түбірасты 3 бөлінген 2-ні теңдіктің оң жағына шығарамыз. Енді осы жерден x-ті табамыз. X тең косинус түбірасты 3 бөлінген 2 мәні, радиандық мәні пи бөлінген 6. Яғни 30 градуста. Есептің жауабын жазатын болсақ, x-тен плюс минус пи бөлінген 6 плюс 2 пи n. n тиісті z. Есептің жауабы в нұсқасына сәйкес келіп тұр. 11-ші есеп y-тен fx функциясының графигіне x0 нүктесінде минус 1 жүргізілген жанаманың теңдеуі y-тен x минус 2 f штрих, яғни туындысы минус 1 болған кездегін табыңыз. Мына жанаманың теңдеуінен туынды алайық. x-тен минус 2, x-тің туындысы азайтылған 2-ның туындысы. x-тің туындысы 1, 2-ның туындысы 0, олай болса 1-ге тең. Яғни f штрих минус 1 болғанда ол 1-ге тең. Дұрыс жауабы D. Келесі 12-ші есеп. Есептеңіз. Анықталған интеграл берілген 1-ден 2-ге дейін 1 плюс 2x dx жеке жазып алайық. 1 dx ережесі бойынша қосудың анықталған интеграл үшін 2x-тің dx көбейтілген тең. Яғни 1, яғни тұрақты сан. Бұл жерде тұрақты сан біз интеграл туындының керамал деді. Яғни x-тан туындалатын болсақ, ол 1-ге тең. Сондықтан 1 dx-міз 1x-ге тең. 1-ден 2-ге дейін деп жазамыз. Қосылған мынау 2 коэффициент тұрақты, оның алдына шығарып жібереміз де, мына x ол осы интегралдың қасиеті бойынша x-тің жерде 1 дәрежесі бар, оған 1 дәреже қосылады, 2 дәреже болады, және бөлінген 2. 1-ден 2-ге дейін. Яғни x-тің n дәрежесі деген формулаға келтіріп отырмыз. x-тің n плюс 1 бөлімде n плюс 1. Осы формула бойынша біз келтіріп алдық x-тің 1 дәрежесін. 1-ге 1-ді қостық 2 болды, бөлінген 1 қосу 1 2 тең. Енді шектерді қоямыз, жоғарғы шекті және төменгі шекті. Бірінші x-тің орнына 2-ні қоямыз, жоғарғы шекті, азайту 1. Келесі 2 қысқарып кетеді. X-тің орнына 2-ні қоямыз. 2-ның квадраты минус, енді 1-ді қоямыз. 1-дің квадраты. Жақшаны жабамыз. 2-ден 1-ді азайтсақ 1, қосамыз. 2-ның квадраты 4, 4-ден 1-ді азайтсақ 1-дің квадраты 1, 3 болады. 4-ден 1-ді азайтсақ. Жауабы 4. Бұл нұсқасына сәйкес келіп тұр. 13-ші есеп дискретті вариациялық қатар кесте түрінде берілген. xi мәндері және ni мәндері берілген. Енді осы кестеде бірді біз
x1-дің мәні 1-ге тең, x2 3-ге, x3 5-ге, x4 6-ға тең. Анықтап аламыз. n айдың мәндері, яғни n1 4-ге, n2 8-ге, n3 6-ға, n4 2-ге. Вариациялық қатардың арифметикалық ортасын табыңдар. Формуласын жазайық. x1-ді n1-ге көбейтіп, x2-ні n2-ге көбейтіп, x3-ті n3-ге көбейтеміз, x4-ті n4-ге көбейтеміз. Бөлеміз. Таңдаманың көлеміне, яғни n-ге. Таңдаманың көлемін анықтау үшін біз n1, n2, n3, n4-ті қосамыз. n тең 4 қосу 8 қосу 6 қосу 2. 8-ге 2-ні қоссақ 10, 4-ге 6-ны қоссақ 10, таңдаманың көлемі 20-ға тең. Енді орындарына кеп қойық. x1 бізде 1-ге тең, n1 4-ге қосамыз. 3 көбейту 8, арғарай жалғастырамыз. 5 көбейту 6, 6 көбейту 2. Бөлшектің бөлімде таңдаманың көлемі 20-ға тең. 4-ті 1-ге көбейтсек 4, 3-ті 8-ге көбейтсек 24, 5-ті 6-ға көбейтсек 30, 6-ны 2-ге көбейтсек 12, 20-ға бөлеміз. Тең. 4-ті 24-ге 28, 30-ды қоссақ 58, 12-ні қоссақ 70, бөлеміз 20-ға. 7-нің жартысы 3,5. D нұсқасында 3,5, яғни дұрыс жауапта. 14-ші есеп, функцияның туындысын табыңыз. f'(x) тең 3 азайтылған e-ның -5x дәрежесінің туындысы. Туындының ережесі бойынша әр мүшесінен жеке-жеке туынды аламыз. 3-тің туындысы азайтылған e-ның -5x дәрежесінен туынды тең. e-ның x дәрежесінің туындысы e-ның x дәрежесінің өзі болады. 3-тің туындысы тұрақты сан, ол 0-ге тең, минус e-ның -5x дәрежесі өзі болады. Көбейтілген дәрежедегі -5x-тен тағы да туынды аламыз. Тең. Минус e-ның -5x дәрежесі көбейтілген x-тің туындысы 1, -5-ті 1-ге көбейтсек -5. Тең. Минус пен минус көбейтіліп плюс болады. 5-тің көбейтілген e -5x дәрежесі. С нұсқасы дұрыс. 15-ші есеп, теңдеудің түбірін табыңыз. 3-тің x дәрежесі қосылған 3-тің x плюс 1 дәрежесі тең 36. Бұл көрсеткіштік теңдеу. Дәреженің қасиетін қолданайық. Мынау үшін 3-тің x дәрежесі қосылған 1, 3-тің x дәрежесі көбейтілген 3-тің 1 дәрежесі. Олай болса 3-тің x дәрежесі қосылған 3-тің x көбейтілген 3-тің 1 дәрежесі тең 36. Ортақ көбейткіш жақшаны сыртына шығарамыз. 3-тің x дәрежесін мына жерде 1 қалады, ал мына жерде 3-тің өзі қалады, тең 36. 3-тің x дәрежесі тең 36 бөлінген 1-ді 3-ке қоссақ 4. 3-тің x дәрежесі тең 9. 3-тің x дәрежесі тең 9, 3-тің квадраты. Негіздері бірдей болғандықтан x тең 2. Дұрыс жауап е. Егер есептер пайдалы болса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Сау болыңыздар.